Allah Subhanehu ve Teala bizlerde jaratılıştın içinde adamzat kıl jarattı. Adamzattın içinde mumun Müslümanlardan öttü. Mumun Müslümanlardan içinde Allah Subhanehu ve Teala bizlerde Muhammediye ümmet etti. Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti oğlu kürmetli bağırı ülken bakıt, iki dünyanın bakıtı. Allah Subhanehu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de Euzu billahi mineşşeytanirracim Kuntum khayra ümmetin uhricet linnas. Şığarılgan ümmettin içinde, şığarılgan adamzattın içinde en hayırlı ümmet boldunlar dedi. Ta'muruna bil ma'ruf ve tanhauna al munkar ve tu'minuna billah. Bir-birlerinde jaqsılıqqa çaqırasınlar, bir-birlerinde jamanlıqtan qaytarasınlar jene imanğa keldiler dep Allah Subhanehu ve Teala olsa Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetin Muhammed Aleyhisselam'ın aldığında paygamberlerin barşa ümmetlerin bizleri artık gördü. Hadiste Peygamberimiz aytadı biz keşiktik, ozdık. Keşiktik degeni son ümmet bolduk. Ozdık degeni en birinci cennetke bizler kiremiz dedi. Kurmetli momundar Allah Subhanehu ve Teala bizlerge osunday ülken nıgmet, iman baylığın berdi. Sol imanımızbin osu ömürde baktı olamız ahirette yüzümüz jarık bolar inşallah. Оған ешқандай күмән жоқ. Біздің ұстанып келатқан дініміз бұл Алла Субхана ва Тааланың жақсы көретін діні. Алла Таала Құран-ы Кәрімде инна дин индаллахил ислам. Алланың алдында шынайы қабыл болатын дін ол дін ислам деді. Сол дінді ұстанып келатқандар момын мұсылмандар деп айтылады. Аллаға шүкір біздер және біздің ата-бабаларымыз да осы Алланың сүйікті дінімен өмірден өтті. Құрметті бауырлар, басталуы болмаған, аяқталуы болмаған ешқандай кемшілігі жоқ ол Алла Субхана ва Тааля. Алла Субхана ва Тааляның басталуы жоқ. Хуал ауал вал ахир. Және Алла Тааланың соңы жоқ. Қалған барлық жаратылыстың басталуы бар, оның аяқталуы бар. Біздің қазіргі өмір сүріп келатқан осы дүние басталған сәтті көріп тұрмыз. Құранның аяттары бар. Алла Субхана ва Тааля айтады, 6 күнде аспан мен жерді жараттым дейді. Allah Subhanehu ve Teala aspan yerde jarattı bizler üçün. Aspan men yerdin arasındagı nimetlerin barşası adamzat üçün jaratılgan. Adamzat eng soñğı jaratılgan jaratılıs. Adam jaratılganğa deyin Allah Subhanehu ve Teala bütkül jaratılısı jaratıp bizge dayındap koyğan soñ ben. Soñ barşası bizler paydalanu üçün. Kulu ve şirabu ve la tusrifu deyt. İşinizler, jeñizler israf jasamañızlar. Бірақ қиямет сүресін қарасақ, басқа да сүрелерді қарайтын болсақ, осы біздің өмір сүріп келе жатқан әлемнің де аяқталатын сәттерін көреміз. Әрбір нәрсенің аяқталады екен. Алладан басқасының баршасы аяқталады. Соңы бар. Соны қиямет күн деп айтылады. Құран-ы Кәрімде қиямет күнін бірнеше сипаттармен атаумен атаған. Қиямет күні дейді, қиямет сағаты дейді, құтылатын күн, олардың кіретін күні, шығатын күндері деген атауларымен көптеген осында есімдермен қияметтің біздерге хабарын береді Алла Субханаһу ва Тааля. Бауырлар, осы қиямет бұл ақиқат ол күн келеді. Пайғамбар алейхиссалам айтады, жұма күні таң намаздан кейін күн шыққанға дейін жан жануарлардың баршасы елеңдеп құлақтарын түріп тұрады деді. Исрафил періште сүр үрлейді. Сүр үрлегенде қиямет басталады. Сол дауысты дейді жан жануарлардың баршасы жұма күні таң намаздан кейін күн шыққанға шейін бүткіл жан жануарлар құлақтарын түріп тыңдап тұрады дейді. Күн шыққаннан кейін егер сүр үрленбесе Аллаға шүкір қиямет бүгін басталмады ғой деп шөптерін жеп нығметтерін бөлене бастайды дейді. Бірақ кей адамдар дейді ғұламалардың айтуынша біздер адамзат кейде осы мәселені ғафыл қаламыз дейді. Таң намазымыз қаза бола салады. Жұма күні оны ескеріп жатқан бар, ескермей жатқанымыз бар дейді. Бірақ жан жануарлар оны міндетті түрде ескереді екен. Қиямет жұма күні болады деген. Жұма күні болады, оның белгілерін айтты. Бірақ қайсы жұма екен Аллаһу әлем. Біз иман келтіреміз қияметтің болатынына. Бұл жайында Алла Субхана ва Тааля Ниса сүресінің 136-шы аятында Ауду билляхи минашайтанир раджим. Я айюхаллазина аману. Ай иман келтіргендер. Амину биллахи ва расулихи. Аллаға және пайғамбарына, оның кітаптарына иман келтіріңдер. Аллази наззала аля расулихи вал китаби аллази анзала мин қабл. Және сендерден алдыңғы пайғамбарларға түскен кітаптарға да иман келтіріңдер.
وَمَنْ يَكْفُرْ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ Kimde kim Allah'a, O'nun perşilerine, kitaplarına, O'nun paygambarlarına, yani kıyamet gününe senbeytin bolsa, O'nu joqqa çıqaratın bolsa, فَقَدَ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا Rasında olar öte uzakka, alısqa adasıp ketti dedi. Allah Subhanahu wa ta'ala. El Marwa kompaniyası. Bizben birge bolıñızdar. Qajılarga jasalğan kızmet biz üşin mertebeli kürmet.